Степногорск қаласында 89 тұрғын үйге жылу беріле бастады. Қалғандары кезең-кезеңімен қосылмақ. Кеше кешке Славская Целиноград көшелеріндегі жылу трассасында апат болып, 98 үй жылусыз қалған еді. Шаһарда жедел штаб құрылып, жөндеу жұмыстарына 30 адам мен 6 техника жұмылдырылған. Облыс әкімдігінің мәліметінше, бүгін таңғы 8-де барлық ақау жойылып, жылыту жүйесі қайта іске қосылған. Ал шығыстағы Рейдер қаласында жеке үйлерге неліктен су кірген анықталды. Сол жердегі ЛКГС деген мекеме суды шамадан тыс ағызған. Бұл туралы шаһар басшысы Дәулет Батырбаев айтты. Мол судың кесірінен Хариузовка өзенінің деңгейі көтеріліп, жақын маңдағы 2 үй мен 6 аулаға су жайылды. Оны сорғызуға төтенше жағдайдың 20 қызметкермен 7 техника, 2 мотопомпа тартылды. Қазір үйлердің іргетасымен іші кептіріліп жатыр. Жедел штаб құрылды. Прокуратура, полиция, одан кейін мына менің орынбасарым және қала әкімі комиссия құрып, қазір бәрін қарастырады және дейінде мына қаншама сіздерге кедергі дейінде ущерб болған соң бәрін тексеріп шығып, санап, есептеп, оны көктемде де тағы қарап шығады. Бақылауға алынып, ол жағынан енді күмән жоқ, өзім келіп қарап отырмын қазір. Солтүстік Қазақстан облысында көп пәтерлі үйде газ балоны жарылып, 12 жасар қыз бала қайтыс болды. Тағы бір адам ауруханада жатыр. Қайғылы жағдай Аққайың ауданының орталығы Смирнов ауылында тіркелді. Екі қабатты үйден 9 адам эвакуацияланды. Баспанаға айтарлықтай зақым келген. Газ балонының жарылу себебі мен шығын көлемі анықталып жатыр.